Жүргізуші, біз жазғы демалысқа шықтық. Петропавлда осындай атаумен акция бастау алды. Шараның мақсаты темір тұлпар тізгіндегендерге жолда тәртіппен қауіпсіздік ережелерін сақтау туралы қаперлеріне салу. Оқушылары бұл ойларын сурет арқылы жеткізуге тырысты. Осылайша спортта дарынды балаларға арналған мектеп-интернатының шәкірттері барлығы 20 сурет таратқан. Шара кәмелетке толмағандарда бейімдеу орталығында аяқталды. Мұнда жасөспірімдерге жалғыз өздеріне көшеде түнгі 10-нан кейін жүруге болмайтындығы туралы айтылды. Бұл талап сақталмаған жағдайда баланың ата-анасы жауапкершілікке тартылады. Жүргізушілерге сақ болып, абай болыңыздар деп айтқымыз келеді. Себебі түрлі-түрлі оқиғалар болып жатады. Кейбір кезде қайғылы оқиғалар да болып жатады. Соны алдын алу үшін осы акцияны біз өткізіп жатырмыз.